әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданы Темірлан елді мекеніндеміз. Бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкері ауданның құрметті азаматы, ауған соғысының ардагері, аудан сотының төрағасы, ел ағасы Мұсайф Құнанбай ағамыз. Берекелі шаңырақпен бірге болып арнамызға уақыт арнаңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсымыз. Қалайсыздар? Қандай байқалатсыз ба? Шүкір, жақсыңыз. Мына көктем шығып, дайындалып отырық. Көктемнің бір күні жылға азық дейді. Олымыз бар, баламызға да көшет отырғызып. Талай көрсін. Жұмыс істеуді ақырындап үйрете берейік. Дұрыс, бәрекелді. Осындай іс шарамен айналысып отырық. Қош келдіңіздер. Біз ағымда асыл арна телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамыз. Бәрекелді. Біз телевизордан көріп жүрген жігіттерсіздер. Қуаныштымыз біздің елге келіп, ауылға, үйге келіп жатқандарыңызға. Қандайсыздар, байқатсыздар ма? Шүкір, өздеріңіз. Мына сіз енді аяғына дейін бітірейік. Болды. Сосын үйге кіріп дәм татармыз. Балаңыз ба бұл, жәрдемшіңіз? Баламыз бұл, үшінші баламыз Абылай. Есімі бұл баламызды Қажымұқан бабасы секілді бір палуан болсын деп осындай күреске беріп жатырмыз. Жарыстардан жүлделі орын алып жүрген баламыз. Бәрекелді. Алла нәсіп етсе, бір қазақтың намысын қорғайтын жігіт па деп отырмыз. Көктемге дайындықты бастап, ерте бастап. Біз ата бабамыз тал отырғызғанның сауабы күшті дейді. Біз сауаптан алып қояйық. Бір тал кессе, оны тал еттіріп. Иә. Осында іс шара болып отыр қазір. Ордабасы ауданымызда бір семьяда қанша үй болса, сонша тал отырғыз деген ұранмен сондай іс шараларымыз өткізіп отыр. Мына үйімізге қош келіпсіздер. Енді асықпай үйге кіріп дәм татып қонағымыз болыңыздар. Үйге келетін кісілер бар еді. Құт қонақ келсе қой егіз табады дей ма? Қонақ үстінде қонақ болып келіпсіздер. Үйге бар балам, үйдегілерге айтып дайындалсын. Талыңыз көгеріп кетсін. Мына әсесін шытпей отырмын, шірсе ертең жер аударғанда қосып аударып жібереміз ба деген ниет бар құда қалса. Ал Құнанбайға Алла разы болсын, төр беріп үй көрсетіп жатқаныңызға. Енді елге келіп, елге мәлім азаматтардың үйіне кіріп шығу біз үшін үлкен құрметке жол сілтеп жатыр. Енді міне нәсіп болған шығар, дәмсіз бұйырған шығар, сіздің үйіңізден де табылдық. Бірақ енді неше түрлі шаңырақтарға барып, соттың үйіне келмеппіз. Енді қарап тұрсам, кілең осы елдің ағалары сияқты. Осы дастарханның басындағы кісілермен біз танысырып өтсеңіз. Рахмет. Бүгінгі күнде бір жақсы кездесу болып отырыс жүріп жатыр. Еліміздің бір игі жақсылары осы дастарханда дәмдес тұздасып отырып. Ыңғайлы болу үшін оң жақтан бастап таныстырсақ, ағамыз Қалмырза Тағабайұлы бүгінгі күнде инженер, ел жұртпен араласып жүрген үлкен ағамыз болып келеді. Одан кейінгі отырған Баймахан Сәдуақасов ағамыз аудандық, Ордабасы аудандық мәслихатының хатшысы, ауданның құрметті азаматы. Одан кейін Қалдары ағамыз бүгінгі зейнеттік жаста. Бірақ осы ауданның тыныштығына, жастарымыздың береке бірлігіне ұйытқы болып, медиатор қызметін бүгінгі күнде атқарып отыр қоғамдық медиаторды. Бүгісімен біз жұмыс барысында, қызмет барысында танысып, істесіп жатырық. Қаралып жатқан істің 67-сі бойынша бүгісі медиацияға қатысып, көршілердің, жас отбасыларын біріктіріп, келісімге келтіріп, үлкен қызметісі атқарып отырған ағамыз. Ауылдың бие десеңіз. Ауылдың бие, одан кейінгі отырған ағамыз Бастарбек ауданымыздың бас имамы. Енді бүгінгі күнде жасыратын жоқ, біз мойындауымыз керек.
үйден, отбасыдан алмаған тәрбиемізді мешіттен алып отқанымызда үлкен осы бір жақсы жетістікке жетіп, көршімізге, әке-шешемізге, ағайын туысымызға бір көмегіміз тиісіп жатса, осы жігіттердің атқарып жатқан еңбектерінің арқасы деп есептейміз. Мына жақта отырған қызымыз Айша, жұбайымыз Хадиша. Жалпы біздің ата-бабамыз дінмен сусындаған ғой. Ол кісілерді мен өзім ойлаймын. Сондай бір діннің адамдары болған екен де, Хадиша анамыз секілді сондай болсын деп атын қойған шығар. Бұл кісіде жоғары білімді мұғалім, бүгінгі сабақ береді. Аудан орталығында Амангелді мектебінде физика пәнінен. Одан кейінгі отырған жеңгеміз Мақпира Гимадиева Мақтарал ауданында достық мектебінде мұғалім. Одан кейінгі отырғанымыз Абылай. Үлкен баламыз, ұлымыз 7-ші класта осы гимназия сабақ оқиды. Қажымахан атамыздың ауылында тұрып жатқан екен, осы қазақ күресінен барып жаттығып жүрген жағдайы бар. Денесі келіп тұр ғой. Иә, бірнеше рет жарыстарға қатысып, бірінші, екінші орынды алып атқарып жатыр. Осындай жаныңыздағы осы дастархан басындағы ел ағаларына қарасақ, көп нәрсені осы сотқа дейін шешіп тастайтын сияқтысыздар. Ауылдың ақ биі отыр, жаңағы имамы отыр деген сияқты. Үш бидің басын қосқан жері болса, үш патшаның біріккен жері болса, осы жерде билік айту қаншалықты қиын? Енді жалпы бүгінгі күнде мемлекетіміз тарапынан, оның ішінде елбасымыздың тікелей сот билігі назарында тұр. Ол бүгінгі күнде сот билігін атқару үшін барлық мүмкіншілік жасалған. Ол бүгінгі күнде көптеген елдердің алдында тұр біздің мемлекетіміз сот билігі тақырыбында. Оның ішінде менің пікірімше сот билігінде біздің осы мұсылманшылығымызда, шариғатымызда қосылып алып отыр. Оның бірден бір дәлелі болып келетін мұсылманшылықта 4 ай 15 күннен кейін ғана неке ажырасуға рұқсат берсе, біздің заңымызда 6 айға дейін татуластыру мерзімімен рұқсат берілген. Одан кейін жақ Құранның өзінде де бір аятымыз бар, келісімге келгендер қандай жақсы деп. Сол менің пікірімше осы біздің бүгінгі күнде қолданыста жүрген медиация заңымызда осы азаматтарды келісімге келтіріп, дау-дамайды бітіру жөнінде келтіріп отқан заң деп есептейміз. Осы ақсақалдар бүгінгі күнде ақы алып жұмыс істеуге де мүмкіншіліктері бар, бірақ бұл кісілердің бәрі енді ол бір кісіден ақы алып бізге қажет жоқ, елдің тыныштығы керек, бірлігі керек деп жаңағыдай айтқандай жастарымызға келіп мүмкіншілігінше келісімге, бітімгершілікке келтіріп жатыр. Қанша азаматтарды жаңағыдай көршілерді татуластырып жатыр. Ол бір татуласып келісімге келсе, расында да біз ішімізден сол адамды жақсы көріп тұрамыз. Келісімге келген адамдарды. Кейбір кезде заң талабына сәйкес шешім қабылдаймыз. Енді ол кісілерден жек көріне алмаймыз ғой, бірақ келісімге келген адамдарға бір сондай бір ішің жылып, бір жақсы болып тұрады. Осындай бір игі іс-шараларды осы ақсақалдарымыз бір үлкен абыроймен атқарып жатыр. Бүгінгі жастарымыз ол әлі де болса осы ақсақалдардың батасын алып, осы кісілердің пікірлерін тыңдап, содан кейін барып шешім қабылдаса, құба-құпет ол асығыстықпен құрып жатқан отбасы, қазақта құдайы көрші дегенмен ұрысып жанжалдасып қалу оңай мәселе ғой. Бірақ оның ар жағында береке бірлік деген бір керемет нәрсені осы ақсақалдарымыз осы Ордабасы ауданында жақсы іске қол қойып отыр, жолға қойып отыр. Енді елдің бірлігін сақтау ердің тірлігі ғой негізі. Ал енді үйде қандайсыз, қандай әкесіз? Енді жалпы әрбір нәрсені салыстырмалы түрде қараймыз ғой. Енді мен өзімді әкеммен салыстырып қарасам, біз әкеміздің ана ширегіне де жетпейтін секілдіміз. Себебі әкеміз жаңағыдай екі бөлмелі үйде, мен осы балаларды қалай асыраймын, қалай тәрбиелеймін демей, 10 баланы өсіріп тәрбиеледі. Ол қонақ келеді, қонаққа барын тосады, сол екі бөлменің төрінен қонақтарға орын табылады. Бір сондай бір керемет жағдайда болды. Ол жаңа шешеміздің айтқанымен істеп, әкең жұмыстан келе жатыр дегенде жаңағыдай басқаша құрмет болды. Енді сол әкемізге ұқсап балаларды тәрбиелесек деген ой ниет бар, соған жетсек деген арман бар. Сол дәстүрімізді, қазақтың өзі бір дәстүрі бар, бала тәрбиелеу деген.
Со дәстүрден айнымасақ деген мақсатпен жұмыс істеп жатқан жағдайымыз бар. Енді бүгінгі күнде үлкен ұлымыз магистратурада. Со Демирел университетінде магистрант, екіншіміз Тұрар Рысқұловта студент, екі баламыз таныстырып өткендей. Осындай жоқшылықты көрген, баршылықтың қадірін білетін кісілер екі жақты тең ұстап билік айта алады ғой. Жаңа сұраған себебім де сол, біз туылғалы еліміз Құдайға шүкір тәуелсіздігін алып, тек тыныштық заманда өмір сүріп келе жатырмыз да. Біз қатарлы ұрпақ бір жоқшылықты көрген жоқ. Енді өзіңіз Ауған соғысына да қатыстыңыз. Осы тыныштықтың, тәуелсіздіктің қадірін сіздей білетін адам қатты көп емес шығар. Өзіңізден сұрайықшы осы тәуелсіздіктің қадірі жайлы. Елбасымыздың осы шекарамызды белгілеп, бүткіл елдермен бейбіт келісімге келіп, оның сыртында елдің ішінде жаңа халықтар ассамблеясын құрып, қоғамдық келісімдер құрып, осы медиация заңын өмірге енгізіп атқаның бәрі осы тыныштықта. Осы Ауған елі бүгін күнге дейін соғыс. Сіз өз көз алдыңызға елестетіп көріңіз, кешке үйде отырсыз бала шағаңызбен, автоматпен бірнеше адам кіріп, автоматпен атып не өлтіріп кетті, не сондай бар затыңыз тартып алып кетті да. Тыныштық жоқ та. Тыныштық бір береке жоқ та. Біз ол бірінші жаратушымызға да, елбасымызға да, осы елбасы басқарып отқан жігіттердің бәріне қайта-қайта жақсы тілек айтып, осыны бейбітшілігімізді сақтауымыз керек. Еліміз тыныш болсын, ол үлкен кісілеріміз. Шерхан Мұртаза ағамыз айтады ғой, адам жасы белгілі бір жасқа келгеннен кейін, таңертең күн шықпай, кешке қараңғы түскеннен кейін елдің іргесін, тыныштығын сұрайтын бір жас келеді деп. Сол елдің іргесі тыныштық болса, ол әрбір үйде береке болады. Қалғаны өз біздің қолымызда да. Енді әрбір қайсымыздың үйімізге, қызметімізге келіп, елбасымен басқа кісі араласа бермейді ғой. Бүгін күнде мемлекеттің саясатының өзі сол. Мемлекетті араластырмай, әрқайсыларыңыз өздеріңіздің араңызда дауды шешіңіздер. Өздеріңіздің әрекеттеріңіз жасаңыздар деп толық мүмкіншілік беріп жатыр. Біздің тарихымызды қарасақ, 300 жыл бодан болдық. Өз билігіміз өзімізде болған жоқ. Кеше 37-ші жылдар қанша азаматтарымыз қырып жетті. Үштік деген сотпен мойындатты дегенмен қанша азаматтар қайтыс болып кетті. Бүгін күнде осы сот саласының өзінде көп істерді бітіммен, тараптармен келісіміне байланысты істер аяқтаңдар деп жатыр. Сол мәселеге көп көңіл бөлініп жатыр. Сол бұл мүмкіншіліктің бәрін жоғалтпау керек, жасау керек. Бірақ енді ол мемлекет тарапынан осындай мүмкіншіліктер жасалды, соттасуға бола береді екен деп, барлығымыз енді даудың бәрін, үйдегі даудың бәрін сол мемлекетке, соттың алдына апара бермей, өзіміз аяқтауымыз керек қой. Бүгінгі күнде менің өз пікірімше, қазақ баласына бұндай мүмкіншілік әлі тумағанда. Бәрі бар да. Қазір бізде Назарбаев мектептері ашылып жатыр. Болашақпен жастарымыз оқып келіп жатыр. Оның сыртында спорттық ұжымдардың бәрі ашылып жатыр. Қазір қайсысына барамыз десеңіз, бәрі тұр. Құранымыздың өзі оқы деп түскен ғой аяттар. Пайғамбарымыз өзінің хадисі бар. Қытайға барса барып білім іздеңдер дейді. Сол білімді басқа бірде бір мемлекетте жоқ. Мемлекеттің есебінен балаларды оқытуды. Елбасымыз шынымен де жан жақпен достасып, елдің іргесін тыныш қылып қойды ғой енді. Іштегі бірлік, іштегі тыныштық болса, тәуелсіздігімізге енді 27 жыл болды ғой, әлі талай жетістікке жететін шығармыз Алла қаласа. Осындай тыныштық сақтайтын сіздер де азаматтар аман болсын енді. Қалмырзаға, осы біздің Құнанбай ағаның жастық шағы, балалық кезі жайлы сізден артық ешкім білмейтін шығар енді бұл жерде. Өзіңіз айтыңызшы. Құнанбай енді немере туысқан боламыз. Кішкентайынан әйтеуір алға ұмтылатын жігіт болған. Әскерге барды, Ауған несіне ардагері. Сосын КазМУ дейді ғой жаңағы, Қазақ мемлекеттік университетін бітіріп, заңгер мамандығын алып, Шығыс Қазақстан облысына, Өскеменге сол заң саласы бойынша қызмет атқарып келіп жүрді. 16 жыл сол жақта еді, прокуратура саласында, сот саласында, арасында әйтеуір төраға болып, аудандарда қызмет атқарды. Шешесінің бір әңгімесіне
Құнанбайға айтқан әңгімесі, елге кел балам, мен жағдайым қиындап жатыр күннен күнге. Әйтеу ағайын туманың қасында болғаның дұрыс. Деген бір сөзін жерге тастамай, 16 жылдан кейін өзіміздің оңтүстік өңірге Мырзакент екінші сот бөліміне сот болып қызмет атқарып ауысып келді. Шығыстан бір чемоданман келді. Бір жиған терген дүниесі болмады. Бір үй болған шығыста, соны сатты да келген. Келді де бірінші Жетісай қаласында бір шеткі жағында бір жай алып мешіт салды. Өз қаражатына. Кішігірім мешіт енді. Қалған ақшасына, қаражатына соның маңында әйтеуір 5-6 арыра бергенде өзіне баспана салып алды. Енді бізде ағайын боп әйтеуір қарап атқан жоқпыз әйтеуір. Тапқан таянғанымыз әйтеуір қостық. Сондай тақуа жігіт қатарында жүрген бауырым бол. Жаңа 13 жылы Мақтарал ауданында республика бойынша нөмір бірінші сот атанды. Бейіл естіп атырмыз, осы облыста екінші орын алғандығына байланысты Ордабасы ауданының азаматтары әйтеуір еңбегін бағалады ма, құрметті азамат атағын беріпті. Қуанып атырмыз бәріміз әйтеуір сол ініміздің бектен көрініп, елге қызмет атқарып, жақсы болып жүргеніне. Қалдар аға, Құнанбай ағамыздың қарапайымдылығына таң қалып отырмыз. Жаңа енді барлығын таныстырғанда өзіңізге ерекше тоқталып, ауылдың бие ақсақалы кез келген мәселені осы кісімен шешеміз деп айтты ғой. Жалпы осы Құнекеңнің адамгершілік тұстарын, жаңағыдай бір елден ерекше қасиеттерін өзіңізден сұрайықшы. Бұл Құнекеңнің қарапайымдылығы одан кейін мынау көп басылы балаларға, ата-аналарға, мынау жартылай жетім деген балдар бар мектепте, соларға былай біздің мынау көрнекті Ахмет Яссауи деген жерлерге балдарды сапарға апарып, Ордабасы тауына алып барып, үлкен дастархан жасап, сол балдарды бір көңілін көтеріп, мынау не қылатын несіне байқауға болады. Бұл кісінің қарапайымдылығы мынандай жаңағы адамдарға көмек етуге, не қылуға әр уақытта не тұрады? Қалеке, мынандай екен, мынандай екен болсаң, бағыт-бағдарыңызды айтыңыз. Мынау бақ қайда барамын дейді, ынтымаққа барамын дейді. Таппайтын еркек болмайды. Бірақ соның бәрін үйлестіретін, не қылатын әйел балдары. Мінекей мынау бүгін Құнанбай соттың төрағасы әрі қазы сол кісінің дастархан басында отырмыз. Тапқан нәрсенің бәрі мінекей мына үйіндегі келін әкеп жайып мынандай не қылып отыр. Бұлардың отбасына құт береке, өсіріп отқан ұл қыздарының жемісін, қызығын көре берсін. Ол бала тек қана Құнанбай мен Қадиша келінінің баласы емес, еліміздің, егеменді еліміздің арқа тұстар азаматтарының несі болып өсе берсін, соған тілектеспіз. Көріп жүрсіз ғой енді, әділетті ғой барлығы. Әділетті, әділетті. Өйткені былай түсі жақсыдан төгілме дейді ғой қазақ, атам қазақ. Бірақ сол жерге келген адамдар жаңағы неғып келген кезде бұл кісінің бір ерінбейтін неғылмай жанашырлықпен адамға қарауы. Мынау мынандай екенін ғой, мынандай екенін ғой демейді, жанашырлықпен қарағанның өзіне олардың адамның мейіріміне қарап не болып, ырза болып не қылып кетеді да. Сондай кісі бұл кісі. Бір нәрсеге таңғалып отырмын. Бұрынғы заманда да ата әйгілі Құнанбай болды ғой. Елді билеген, болыс болған. Ол кісі енді бір қажылықтың өзіне 3 жыл арнап, кәдімгі 7 ай жүріп барып, қажылық жасады. Арқаға мешіт салды, жаңағыдай елдің дауын шешті, тура биді туған жоқ дегендей, шынымен дұрыс болмаса туғанын да жазаға кесті. Енді осы жағының бәрінен біздің Құнекеңмен тура кеп тұрған сияқты. Енді сол кісідей тұлғаға айналса, Құнекеңде де арман жоқ па?
Енді біздің естіп жатқан әңгімелеріміздің қорытындысы осы болды. Тағы не қосар едіңіз? Тәңірге таңымызды атырғанына шүкіршіліктер болсын. Сіздермен дидарласып, жалпы сөзімізді кетертіп айтатын болсақ, мен өз жеке пікірімде кешегі Аға Сұлтан Құнанбайдың біз көрмесек те естіп оқығандай Құнанбайдың кейбір сарқыттарын қазіргі қасымызда жүрген кешегі Әбіш Кекілбай бағамыз бар ғой, бағалай білмесең бағаң кетеді дегендей, сол Құнанбайдан өз басым қазіргі Құнанбай бұл кісі де қажы, бұл кісі де еліне шамасы келгенше мешіт ұйымдастырып салуға әрекет жасады, салып берді. Енді Ордабасы өңіріне келгелі бері Аллаға шүкір біздің мәслихат хатшысы болсын, әкімшілік болсын, органдар болсын, оның ішінде қазір жақында ғана баспасөз мәслихатын өткізді. Сонда халықтар өздері пікірлерін айтып жатыр. Біз соттан бірінші мәрте көріп тұрмыз, халықпен рахаттанып әңгімелесетін деді. Әлбетте солай еді кезінде. Ал бірақ шынында жаңа естіп отырсыз құнекеңді, Дауыдың мәселесін өздеріңіз шешіңдер дейді. Шын мағынасында шариғатымыз бәрін Алла тағала әмір етіп қойды ғой. Бес парыздың басында ниет деп еді. Ниеті тура кісі деп ойлаймын. Ниеті тура екен, келіп кейбір тірліктеріміздің басында мешітіміздің жанындағы әрбір Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының берген іс-шаралары керек болатын болса, жастар бөлімінде зекет болсын, қайырымдылық іс-шара болсын, осындай асыл жанды ағаларымыз бар, атап айтатын. Соның бірі бірегей Құнанбай ағамыз деп айта алатын. Сол себептен Алла тағала бүгінгі таңда кешегі қазақ Құнанбайларға, абайларға, сондай жақсыларымызға қарап бой түзейтін ағаларымыз болса, бүгінгі таңның қасымызда жүрген кісілерден атап айта аласыз ба десе, сондай кісілерге жатқызар едім мен өзім. Иншалла. Апа, бұл шаңырақтың берекесі неде деп ойлайсыз? Мен былайша жауап берейін. Бақыт деген немене екен, немене бұл немене? Біз шықпаған биіктер ме, мен мінбеген кеме ме? Деп қиялдап әр тарапқа жүгіртеміз бекер ғой. Сөйтсек шіркін бақыт деген қанағатта екен ғой демекші. Әйелдің бақыты отбасы, отбасының ұйытқысы берекесі әйелде дерім. Жаңағы осы қайнымыз туралы жақсы әңгімелер айтылып жатыр. Енді мен келін жайлы бір екі ауыз айтып кетсем. Бұл үйдің берекесі келінде, осы келін. Мынау қайным елдің көптің адамы, қанша қызметтері жоғарылап жатыр, мақталып жатыр. Сол ертіп келген қонақтарына қанша лауазымды адамдар осы үйдің дастарханынан дәм татады. Солардың барлығына қабағын шытпай қызметін қылып жүрген келінімізге алғысымызды айтқымыз келеді. Туысқандар жиналса да, қанша адамдар жиналса да, әйтеуір дастарханын жайнатып, ас тамағын қайнатып, әйтеуір қай қашан алдымыздан күліп шығады дастарханын. Жайнат, керемет балалардың тәрбиесі негізі 90% әйел адамнан дейді ғой. Сол айтпақшы, осындай жақсы иманды ұл қыздарын өсіріп, қабағын шытпай, қайнымыздың қызметін қылып, қанша қонағын жөнелтіп отырған береке әйелде деп ойлаймын, келінде береке. Әулетте қандай жиын болса да, шапқылап жүреді. Қандай жиын болса да, үйге барса да мен жаңағы қызметкердің әйелімін деп олай тұрмайды. Барғаннан кірісіп, сол қайтқанша қызметімізді қылады, келінімізге ризамыз. Өте жақсы тамаша келін. Рахмет, Алла разы болсын. Алейкум салам. Ел ағасы Ерекен келді. Бұны дәмге айтырма. Басқа, ақсақалдар, әумендеңіздер. Бисмилла рахман рахим. Сұрасаң бата берейін, үстем болсын мерейін, ұлы қызың ер жетіп, білімге құлаш сермесін, ағайын туыс шек жатын, еш жамандық көрмесін. Еліміздің егемендігі мығым болып, жастар өніп өсіп, Алла тағала солардың қызылшын көріп жек. Амин. Айтқан жан, ақсақал басқа қарамыз, дәмге. Ағалар, Құнанбайға рахмет үлкен. Бір жақсы керемет отырыс болдық, жақсы сұхбаттастық. Иә, Құдай қаласа. Құры үйден, қуыс үйден құр шықпа дейді. Сыйлықтың үлкені кітап қой. Мына жерде бір Мырзатай Жолдасбекұлы Қойшығара Салғарұлы Ақселеу Сейдімбектің ел тұтқасы деген кітабын халиф Алтайымыздың Алтайдан ауған ел Бауыржан атамыздың энциклопедияның 100 романынан осы кітаптарды сіздерге сыйлық ретінде берейік. Жақсылыққа келіңіздер, Ордабасы еліне, жеріне.
жақсылыққа келіп тұрыңыздар. Рахмет. Рахмет сіздерге. Бүгінгі әңгімелеріңізден кітаптай тәрбие алдық өзі. Рахмет сіздерге. Жақсы. Жақсы. Ағалар. Жақсы сау болыңыздар. Жақсы, рахмет. Жақсы. Міне, біз бүгін ерекше отбасыға кіріп шықтық. Енді бізді өз отбасыңызда күтіңіз. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Берекелі шаңырақтарда жолығайық.